Маусымның 21-22 аралығында Ресейдің Сочи қаласында ступеньку успехуатты халықаралық фестиваль байқа өтті. Сайыста теріскерлік әншілер бірнеше аталым бойынша өнер көрсетіп, үздіктер қатарынан көрінді. Жеңімпаздармен жүздесіп қайтқан тілшіміз Елмира Сәдуақасова жалғастырсын. Кішкентай әншілердің күнделікті дайындығы кескерген әнді айтпас бұрын ең бастысы жақсылап дауыстарын жаттықтыру. Бұның жайын айналайын вокалдық ансамблінің мүшесі Адина Кабиева жақсы біледі. Вокалмен ол кәсіби түрде 7 жыл айналысып келеді екен. Папа маған кішкентай кезімнен ән айтып отырды. Және солай мен әнге қызықтым. Және сосын мені анам осы айналайын тобына жіберді. Қарсыластарымыз жақсы өлең айтты, сондықтан біз бірінші орын аламыз деп ойлаған жоқпыз. Вокалдық ансамбль құрамында 6 мен 17 жас аралығындағы 50-ге жуық бала бар. Өнер бірлестігінің репертуарында бүгінде 25 ән бар. Олардың барлығы туған ел, достық пен қуаныш жайлы. Топ жетекшісі Ботагөз Кәкімова Сочи қаласында өткен ступеньку успехуатты халықаралық байқауға бірнеше патриоттық ән дайындапты. Ресейдің еңбек сіңірген әртістерінен құралған қазылар алқасы кішкентай әншілердің өнерін жоғары бағалаған екен. Қатысушылар көп болды, біраз басқа қалалардан, Ресей қалаларынан қатысушылар болды. Байқауда өздерінің бар күштерін салып, өздерінің өнерлерін жақсы көрсетуге тырысты. Болашақта осылай халықаралық, республикалық байқауларға қатысуға тырысамыз. 11 жасар Дария Рамазанова әнмен кәсіби түрде айналысқанына 3 жыл болған. Халықаралық конкурста ол Роза Рымбаеваның орындауындағы Әлия әнін шырқап жеңіс тұғырынан көрінген. Мирас Адуақасова, Жылдызбекер Мұқанов, муниципалдық телеарна.